Атыраулық кәсіпкерлердің мемлекеттік мекемелерге қатысты арыз шағымдары азайып келеді. Бұл облыстық кәсіпкерлер палатасы сарапшыларының мәлімдемесі. Мамандар мұны мемлекеттік органдар арасындағы рейтингтер көрсеткішіне сәйкес мәлімдеп отыр. Мәселен, өткен жылы кәсіпкерлер тарапынан 200-ге тарта шағым түсіп, оның түгелге жуығы шағын және орта кәсіпкерлердің пайдасына шешілген. Ал шағымдардың 50%-ға жуығы негізінен жер қатынастары басқармасы, салық органдары мен монополист компанияларға қарсы жолданған. Ал өзге мемлекеттік бақылау қадағалау органдарына қарсы арыз талап жоқтың қасы. Жалпы өткен жылдармен салыстырғанда былтырдың өзінде шағымдар 20%-ға азайған. Біздің кәсіпкер палатасы жергілікті акимат пен тағы да басқа органдармен мынандай жұмыс атқаруда көптеген нәтижеге келді. Мынау 2016 жылы кәсіпкердің тек қана палата кәсіпкердің мүдделерін және де құқықтарын миллиард 400 миллионға қорғады. Үлкен шама, үлкен сумма.